Жолдасыңыз гречканы ұнатпаса, дәл осы тәсілмен жасап көріңіздерші, қалай жегенін білмей қалады ғой. Ең алдымен қызып тұрған майымызға тартылған етімізді салып, жақсылап қызартып қуырып аламыз. Одан кейін көкөністер саламыз. Менде көкөністер пияз, болгар бұрышы, қызанақ және де сәбіз. Одан кейін дәмдеуіштер саламыз. Тұз, қара бұрыш және де чонгустамның осындай арнайы дәмдеуші халал сертификатталған. Жоғарыда көрсетілген номерге хабарласып, тапсырыс берсеңіздер болады. Жақсылап араластырып, баяу отта піскенше қалдырамыз. Бөлек ыдыста гречкамызды дәл осылай пісіріп аламыз. Суға тұз салуды ұмытпаңыздар. Гречкамыз піскеннен соң табамызға салып, тағы да бір араластырып, шамамен 5 минутқа бұқтырып қоямыз. Осымен біздің тағамыз дайын, қыздар. Міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Менің гречканы жемейтін жолдасым қалай жегенін білмей қалды ғой, өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Парақшамды жоғалтып алмас үшін дәл қазір тіркеліп алыңыз. Сіздермен болған Әсел. Барлықтарыңызға рахмет. Ас болсын.